8-ші Астана экономикалық форум аясында бәйтерек ұлттық басқарушы холдингінің бастамасымен Еуропа және Азия форумы ұйымдастырылды. Оған әлемнің белді саясаткерлері, кәсіпкерлері қатысып, өзара пікір алмасты. Жиынға премьер-министр Кәрім Мәсімов қатысты. Еуропа-Азия көшбасшыларының форумы. Мұны ашық диалог алаңы деп айтсақ болады. Әлемдегі жалпы ішкі өнімнің 60% Азия мемлекеттеріне тиесілі. Ал Еуропаның озық технологиясын барлық дүние жүзі қолданады. Сондықтан да жұмыла жұмыс істеу ортақ мүдде екенін қатысушылар жақсы түсінеді. Ықпалдастық уақыт талабы. Форумда әлемдік экономикалық тұрақсыздық, ядролық қауіпсіздік және қауіп-қатерлерді алдын алу сияқты сан алуан мәселелер қаралды. Әрбір қатысушының өз айтары, өз жоспары бар. Бүгінгі форум өте қызықты, өте мазмұнды өтті. Жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Меніңше жоғары жетістіктерге жеткен мемлекеттер өз тәжірибелерімен бөлісуі тиіс. Өз басым осы ашық пікір талас алаңын қатты күттім. Еуропа мен Азияның арасындағы ынтымақтастық кеше басталған процесс емес, және ол ертең аяқталмайды. Сондықтан ынтымақтастықтың жаңа сатысы керек дейді қатысушылар. Ал Қазақстан бұл орайда алтын көпір болмақ. Еуразиялық құрлықта орналасқандықтан Еуропа мен Азияның транзиттік байланысында маңызды рөл атқарады. Қазіргі уақытта ел аумағы арқылы Қытай мен Еуропаны байланыстыратын 4 халықаралық дәліз өтеді. Қазақстан жас мемлекет, аз уақытта ауыз толтырып айтарлықтай жетістіктерге жетті. Барлық әлемді мойындатты, ешқандай қиындыққа қарамады. Дамудың даңғыл жолына түсті. Сондықтан да сіздердің елде жүзеге асырылған ілкімді жобалар басқаларға үлгі болуы тиіс. Бүгінде Қазақстан өзге елдермен терезесі тең, керегесі кең. Стратегиялық әріптестер де жетеді. Мәселен, үкімет басшысының жуырдағы Қытайға сапарында Қытай мемлекеттік даму банкі және Эксим банкі мен бәйтерек ұлттық басқарушы холдингінің қатысуымен жалпы сомасы 1 миллиард 150 миллион ақш долларына несие келісімдерге қол қойды. Ал 2020 жылға дейін Еуропа, Орта Азия мемлекеттерінен тасымалданатын жүк көлемін жылына 33 миллион тоннаға дейін жеткізу көзделіп отыр. Мұны шетелдіктер жоғары бағалайды. Форумның басында елбасының 100 қадам деген бағдарламасы өте биік бағаны алды. Шетелдік эксперттерден сол бағаның ішінде біздің бәйтерекке қатысы бар. Ол шағын және орта бизнесті қолдау, шетел инвестицияларды тарту, әлемдегі ірі компаниялардың инвестицияларын Қазақстанға тарту, индустрияға диверсификация қолдау көрсету. Сол бағыттар бойынша біз толық осы қазір біздің стратегиямызды және жұмысымызды белгілейтін боламыз. Форум аяқталғаннан кейін ірі инвесторлар мен компаниялар өзара әріптестік туралы меморандумдарға қол қойды. Индира Бегайдар, Қуаныш Әбуов, Қазақстан ұлттық арнасы.